Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарын, тектілікпенен татулық дейтін берік болсын. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен, бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, ұжымдастар мен көршілер. Біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Сіздерді ұлымыз Рахаттың 18 жас және анасы Балхияның 50 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз, мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той салтанаты 2023 жылдың 30 маусым күні сағат 18:00-де басталады. Мекенжайымыз: Тараз қаласы, Әл-Фараби көшесі 25, Ақ Сарай мейрамханасы. Той иелері Ербол, Балхия. Сіздерді асыға күтеміз.